Асқар Мамин Қазақстан Республикасының премьер-министрі қызметіне тағайындалды. Тиісті жарлық Ақорданың ресми сайтында жарияланды. Бүгін 7-ші шақырылған парламент мәжілісінің отырысына қатысқан президент Қасым-Жомарт Тоқаев үкімет жетекшілігіне бұған дейін де осы қызметті атқарып келген Асқар Маминнің кандидатурасын ұсынды. Дауыс беруге төменгі палатаның 99 депутаты қатысып, 78-і мемлекет басшысының ұсынысын қолдады. Ал Ақжол мен Қазақстан Халық партиясының депутаттары қалыс қалды. Асқар Мамин 2019 жылдың ақпан айынан бері осы қызметте. Оған дейін премьер-министрдің бірінші орынбасары, Қазақстан темір жолы ұлттық компаниясының президенті, елорда әкімі, көлік және коммуникация министр болған.